Қайырлы күн, құрметті оқушылар! 4-ші сынып білім алушыларына арналған әдебиеттік оқу пәнінен өзіңді тексер тақырыбындағы сабағымызды бастаймыз. Білім алушылар, біз бүгін менің отаным Қазақстан бөлімін қорытындылаймыз. Оқу мақсаты – шығарманы қайта құруға, интерпретациялауға және бағалауға негізделген сұрақтар қою және жауап беру. Енді бөлімді қайталау мақсатында тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырмаға назар аударыңдар. Суретте кімдер бейнеленген? Ол кісілер туралы не білесің? Жарайсың, балақай. Өте жақсы жауап бердің. Келесі екінші тапсырма. Кесте бойынша сұрақтарға жауап беріңдер. Сендерге жеңіл сұрақ және күрделі сұрақ берілген. Жеңіл сұрақ: Ақтауыл хан ертегісіндегі оқиғаның басталуына не себеп болды? Ертегінің басты кейіпкерін ата. Ал күрделі сұрақ: Ертегінің негізгі ойы қандай? Ертегідегі оқиға қалай аяқталды? Осы сұрақтарға жауап береміз. Тамаша орындалған жұмыс. Мен саған сенемін. Үшінші тапсырмаға назар аударыңдар. Өлеңнен аллитерацияны тап. Әр ауылы ән атау, Жетісу жер жанаты, Асқаралы Алатау құшағында Алматы, Айбатыр Ситақ. Өлеңнен аллитерацияны таптық па? Жарайсың, білім алушы, бұл бөлімді жақсы меңгеріпсің. Төртінші тапсырма. Омбы, Василий Матвеевич, Ертіс, Сағыныш сөздерімен байланысты мәтіннің тақырыбын атаңдар. Білім алушылар, мәтіннің қысқаша мазмұнын еске түсіре отырып, тапсырманы жүйелі орындайық. Тамаша! Бұл тапсырманы да жақсы орындап шықтың. Бесінші тапсырманы қараймыз. Бұл тұжырымдардың қайсысы қате? Қадыр Мырзали – геолог, Қаныш Сәтбаев – геолог, Тұманбай Молдағалиев – ақын. Қате пікірді анықтаймыз. Керемет орындау! Жарайсың, балақай! Алтыншы тапсырмаға назар аударыңдар. Берілген суретке қарап, тараудың атымен байланыстырып, тақырып табыңдар. Жарайсың, балақай. Тапсырманы керемет орындап шықтың. Мен саған сенемін. Бұл сабақта тарау бойынша оқыған материалдарды еске түсірдік. Ақпараттарды тірек сөздер арқылы жаза алдық. Сұрақтардың ықтимал жауаптарын ұсындық. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау-саламатта болыңыздар!